Әпке, туған күніңізбен. Туған күніңіз құтты болсын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Балаларыңыз, немерелеріңізді көре көріңіз. Денсаулығыңыз жақсы болсын. Туған күніңіз құтты болсын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Не деймін, бірінші байлық денсаулық дейді ғой, денсаулығымыз болса бәрі болады. Мынау өсіріп өндіріп жатқан бала шағаңыз, немерелеріңіздің қызығын көріңіз, әпке. Ауырмаңыз, Құдай үшін. Апам сияқты 100 жасаңыз, ортамызда жүре беріңіз күліп ойнап. Сол бала шағаның қызығын көріңіз, басқа не айтамын енді. Ауырмасаңыз болды бізге. Ал біздің айналайын ақылды да, ардақты анамыз, туған күніңіз құтты болсын. Осы өзіңізде сұраған 8 баладан тараған ұрпақтардың бәрі бір сіздің өзіңіздің деніңіздің саулығын, басыңыздың бақытын, жан жағындағы ағайын туыстардың ортасындағы тыныштығы мен күндегі көрген күлімдеген көзіңізді ойлаймыз. Аман есен жүріңіз, деніңіз сау болсын. Ортамызда осылай ұзақ өмір сүріп жүре беріңіз. Құттықтаймыз дейді. Давайте. Құттықтаймыз. Давай. Мама, туған күніңіз құтты болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Әрқашанда біздің ортамызда күліп ойнап жүре беріңіз. Езуіңізден күлкі кетпесін. Бақыт тілеймін, жақсылық тілеймін. Өмірдегі барлық жақсылық тілейміз. Қайтамыз. Құттықтаймыз! Ура! Мама, туған күніңізбен, мына семьямыздың атынан сізді құттықтаймыз. Еліңіз сау болсын. Немере шөбере сүйіңіз, шөпшекке жетіңіз. Ауырмаңыз, арамызда жүре беріңіз. Апа, туған күніңізбен, денсаулығыңыз жақсы болсын, немерелеріңіз көп болсын, шөпшекке жетіңіз, арамызда күліп ойнап, бізге тілеулес болып жүре беріңіз. Бүгін ерекше күн. Бүгін менің сүйікті анамның туған күні. Жабыққанда сағынышымыз, тарыққанда ақылшымыз болған асылым. Денің сау болсын. Сіз болмағанда мынау жарық дүниенің қадірін, мейір шапағаттың тереңін түсінбес пе едік. Сондықтан да әрқайсымызды осындай күнге жеткізген әкеміз бен анамыздың еңбегіне мың алғыс, мың тағзым. Айналаңыз қуаныш пен шаттыққа, бақыт пен табысқа, шат күлкі мен мейірімге толсын. Немере шөберелеріңіздің қызығын көріп тоймай, күлкіге тоймай жүре беріңіз. Шырша қандай жасыл болса, өміріңіз де мәнді әрі сәнді болсын. Мәртебеңіз асқар таудай болсын. Туған күніңіз құтты болсын. Айналайын анашым, өмірге келген күніңіз, бүгінгі туылған күніңіз құтты болсын. 80, 90, 100-ге келіңіз. Алла тағалам сізге молынан мәнді де сәнді өмір берсін. Сіз біздің торыққанда ақылшымыз, жабыққанда сағынышымызсыз. Алла сізге ең алдымен денсаулық берсін. Әрқашан жүзіңізден мейірім нышаны кетпей, айналаңызға нұрыңызды шашып, аналық бақытқа кенеліп жүре беріңіз. Әлемдегі бар жақсылықты сізге тілейміз. Мама, 9 ай көтергеніңіз үшін, өмірге әкелгеніңіз үшін, ешкімнен кем қылмай бәрінде әпергеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Мама, анашым. Туған күніңіз құтты болсын. Ауырмаңыз, деніңіз сау болып, арамызда 100 жасаңыз. Сіздің әдемі картеуіңіз бізге нәсіп болсын. Сіз туған күніңізбен құттықтаймын. Жанар екеуміз бір жерденбіз. Жамбыл Тараздың қызын мен де. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Бала шағаңыздың қызығын көріп, солардың алдында күліп ойнап жүре беріңіз. С днем рождения! Туған күніңізбен! Күніңіз құтты болсын, жасыңызға жас қосыла берсін. Ауырмаңыз, шауып жүре беріңіз. Мынау бала шағаңызды, немереңіздің рахатын көріңіз. Аман болыңыз. Ардақты да аяулы анамыз, сізді бүгінгі жекеменшік мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Деніңіз сау болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Бәйтеректей тамырын терең жайған отбасымыздың ақылшысы боп ортамызда жүре беріңіз. 100 жасаңыз, 20 немереңіз, 19 шөбереңіз бар екен. Құдай қаласа, шөпшек сүюді Аллам нәсіп етсін. Біз сізді қатты жақсы көреміз. Апа, туған күніңізбен, туған күніңіз құтты болсын. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір тілейміз. 100 жасаңыз, ауырмай шапқылап жүре беріңіз. Бала шағаларыңыздың, немерелеріңіздің, шөбере немелеріңіздің қызықтарын көре беріңіз. Апа, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге ең бірінші байлық денсаулық тілеймін. Денсаулығыңыз мықты болсын. Сәуле апамның жасын берсін, 100-ге келіңіз. Өзіңіздің мамаңыздың жасын берсін. Ортамызда жарқырап жүре беріңіз. Ұл қыздарыңызды, немере шөберелеріңіздің қызығын көріңіз. Біз сізді жақсы көреміз. Привет! Апа, туған күніңіз құтты болсын. Сізге зор денсаулық тілейміз, ашық аспан тілейміз. Ортамызда өстіп күліп ойнап жүре беріңіз. Қартаймаңыз. Өсіп жатқан немере шөберелеріңіз көп болсын. Ортамызда күліп ойнап, тек қана жақсылықта кездесіп жүре берейік. Апа, туған күніңіз құтты болсын. Жасыңыз ұзақ болсын, 100 жасаңыз. Ылғи да күліп ойнап бізді қуантып жүре беріңіз. Бала шаға немере шөбере көп болсын, арамызда өсіп қол ұшын беріп, сізбен біз сыйласып жүре берейік. Не деймін енді? Аман болыңыз, апа. Апа, туған күніңізбен сізге денсаулық тілеймін. Немерелеріңіздің, балаларыңыздың қызығына тоймай жүре беріңіз. Ақ жаулықты апа болып, бізге бата беріп, арамызда жүре беріңіз. Мен сізді жақсы көремін. Апа, бүгінгі келіп жеткен туылған күніңіз құтты болсын. Ауырмаңыз, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Әрқашанда немерелеріңіздің, бала шағаларыңыздың қызығын көріп жүре беріңіз. Немере сүйіңіз, шөбере сүйіңіз бұйырса. Туған күн құтты болсын. Апа, қалайсыз? Бүгінгі туған күніңізбен сізді шын жүректен құттықтаймыз. 100 жасаңыз, сізге барлық жақсылықты тілейміз. Ең бастысы деніңіз сау болсын. Әрдайым аспаныңыз ашық болсын, күліп жайнап жүре беріңіз. Екі езуіңізден күлкіңіз кетпесін. Алла тағала бұйыртса шөпшек сүйіңіз. Нағаш апа, бүгінгі сіздің туған күніңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын, ешқашан да ауырмай бақытты болып жүре беріңіз. Балаларыңыздың қызығын көріңіз, ауырмаңыз. Туған күніңіз құтты болсын. Нағаш апа, туған күніңізбен мен сізді қатты-қатты жақсы көремін. Туған күніңіз жақсы болыңыз, ауырмаңыз, денсаулығыңыз жақсы болсын. Мен сізді қатты-қатты жақсы көремін. Біз сізді жақсы көреміз. Туған күніңізбен, апа.